Асығып жүретін әйелге көп ақша келмейді. Дәл осы тақырыпта мен YouTube каналыма видео түсірген кезде менің оқырмандарым екіге бөлінген болатын. Бірі қолдаса, біреуі шындыққа жараспайды дейді. Яғни кейбір оқырмандардың айтуынша, мен шапшаңмын, жалпы тезмін, бірақ табысым жаман емес дейді. Кейбір қыздар айтады, мен өте баяумын, бірақ табысым ондай күшті емес дейді. Яғни асығып жүретін әйелге көп ақша келмейді деген сөздің жалпы астарында не жатыр? Сол туралы бүгін осы видеода екінші бөлімін түсіруге шешім қабылдадым. Жалпы бұл жерде көптеген сұрақтарға жауап табатын боласыздар. Және жалпы астарында не жатқанын түсіндіретін боламын. Әйел энергиясы туралы айтатын болам. Сондықтан да бүгін сіздермен жұмыс жасайтын Хадия Аралбай YouTube каналыма қош келіпсіздер. Егер менің каналым сіздерге ұнайтын болса, онда міндетті түрде жазылып қойыңыздар. Өйткені сәрсенбі және жексенбі сайын аптасына 2 рет мен үнемі тамаша ақпараттармен бөлісіп отырамын. Сонымен қатар, егер осы видео шынымен ұнаса, көңіліңізден шықса, лайк басып, өз сұрақтарыңызды жазып кетсеңіздер болады. Мен күнделікті кешке барлық сұрақтарға жауап беріп отырамын. Ал мен бүгінгі тақырыпты бастаймын. Жалпы асығып жүретін әйел деген кім? Яғни көбінесе адамдар қай кезде асығады? Егер де ода тайм менеджмент дұрыс болмаса, егер жоспарын дұрыс құралмаса, одан кейін басы хаосқа толған болса, сонымен қатар бүгін жалпы не үшін оянғанын түсінбесе, осындай әйелдердің қатарын біз асығып жүретін әйелдер деп айтамыз. Яғни бұл жерде ішкі состояниясы жалпы толыққанды емес. Яғни әйел энергиясының ішкі состояниясы өте тыныш болу керек. Кез келген адамда да солай жалпы, Себебі сіз үнемі бір жерге кешігіп жүрсеңіз, үнемі ештеңе үлгермесеңіз, яғни сіздің қазіргі ішкі состоянияңыз агрессияға толы. Немесе сіз біреумен жарысып жүрсіз, немесе өзіңізді таба алмай жүрсіз, немесе қазір сізге мүмкін ақша жетпей жүр. Яғни осы факторлардың барлығы сіздің ішкі состоянияңызды сүйреттейді. Енді қараңыздар, мысалға сіз жұмысқа асығып таңертең бара жатырсыз. Осы сәтте бір секунд тоқтап, мысалы айналаңызға қарап, жаңағыдай ойланып, өзіңізге бір сұрақ қойып, неге мен асығып бара жатырмын деген сияқты өзіңізге саналы түрде сұрақ қойған кезде біз көбінесе барлық таба алмай жүрген сұрақтарға жауап табамыз. Сондықтан да әрине қазіргі ақпарат заманында үнемі пробка уақытында, кептелісте адамдар көп жерге үлгере алмай жатады, ерте жату керек, ерте тұру керек деген сияқты нәрселер бар. Дегенмен де осы факторлардың бәрін қоса отырып, егер сіз өзіңізге күніне хотя бы 3 рет таңертең, түсте, кешке үнемі өзіңізді тоқтатып отырсаңыз, өзіңізге үнемі сұрақ қойып отырсаңыз, өзіңіздің сезімдеріңізді бақылап отырсаңыз, яғни сіз шынымен әйел энергиясына түсетін боласыз, Яғни сіз қазіргі осы сәтпен өмір сүретін боласыз. Ал егер де сіз қазіргі осы сәтпен өмір сүрсеңіз, Алла тағала сізге жалпы барлық жағдайыңызды реттеп береді. Яғни бір жерге асығып бара жатсаңыз да, мысалға уақытылы автобус келіп қалады, немесе таксиіңіз келеді, немесе сол мысалға бастығыңыз көрмей қалады деген сияқты, немесе сол күні бастықтың көңіл күйі жақсы болады деген сияқты. Енді ондай факторлар өте көп, бұл тек қана мысал. Сол себептен де қай кезде әйел адам асығады? Яғни ол осы әлемге, әлемнің жақсылық беретініне, Алла тағала бәрін реттеп беретініне сенбейді. Ол тек қана өзінің логикаға салып тастаған. Тек қана мимен жұмыс жасайды. Жүрек, сезім, дене деген нәрселер мүлде сезілмейді. Мен қазіргі заманда тіпті әйелдердің көбісінде анандай робот синдромы бар сияқты да. Яғни олар көбінесе баспен, мимен, ақпаратпен, логикамен ойлайды, бірақ ішкі сезімдерін, жүректі мүлде сезбейді. Енді қараңыздар, маған консультацияға көбінесе қыздар келіп жатады. Өзімнің миссиямды таба алмай жүрмін, табысқа шыға алмай жүрмін, жанымдағы адамдарды, отбасымды түсінбеймін деген сияқты, балаларды түсінбеймін. Бұның бірінші себебі сол жаңағыдай робот состояниясы. Неге? Өйткені олар тек қана қатып қалған ережелермен, қазіргі қалай айтсам екен, стереотиптармен, бір
ережелермен, біреудің өмірімен өмір сүріп кеткен да, сондықтан олар ішкі сезімдерін естімейді. Сол себептен де мына әйел энергиясына түсу үшін, жалпы ішкі состояниені тыныштандыру үшін әйел адамға жалпы күніне хотя бы бір рет медитация жасаған жақсы. Медитация негізі таңертең және кешке жасасаңыз өте жақсы болады. Себебі медитация арқылы біріншіден сіз бастағы хаостан құтыласыз, екіншіден сіз тынышталасыз, үшіншіден сіз таба алмай жүрген сұрақтарға жауап табасыз, иә. Мысалға миссия болсын, неге мысалға маған ақша келмей жатыр, иә, немесе неге маған жұмыс табылмай жатыр деген сияқты, иә. Осындай көптеген сұрақтарға сіздер жауап табатын боласыздар. Және маған жаңағы мен шапшаң жүрсем де жақсы табыс табамын деген әйелдерге айтарым, егер де сіз қазір осы состояниеда жақсы табыс таба алсаңыз, яғни сіз әйел энергиясына көшкенде, асықпағанда және жалпы ішкі состояниеңіз одан да тыныш болған кезде, сіздің қазіргі жақсы табысыңыз 5 еселенетініне, тағы да қосымша үстінен табыс қосылатынына сөз беремін. Себебі, я кейде табиғатынан болады, кейбір адамдардың мінездері өте шапшаң, тік болады. Мысалға, жай жүретін адамдарды онша жақтыра бермейді, шыдамсыз адамдар болады, ол адамның мінезіне тән. Дегенмен де бұл кісілердің ішкі состояниясымен тағы да қосымша жұмыс жасайтын болсақ, және бұл кісілер бір сәт тоқтап айналасына қарап арасына медитация жасап тұрса, онда сіздердің табыстарыңыз әлде қайда күшті болады және жалпы жағдайларыңыз жақсаратынына сөз бере аламын. Енді қараңыздар, мен баяу жүрем, бірақ табысым аз дейтіндерге айтарым, сіз баяу жүрсеңіз де, бұл жерде сізде ішкі состояниеңіз күшті деген сөз емес. Яғни бұл жердегі ең маңызды менің жеткізгім келгені, ол сіз асығып жүрсеңіз де, баяу жүрсеңіз де, ол сіздің ішкі состояниеңіз. Енді қараңыз, мысалға сіз асықпай жүрсеңіз, яғни сіз әлі өзіңізді тапқан жоқсыз, сізге мотивация беретін, күш-қуат беретін қазір мүмкін бір жұмыс жоқ, іс жоқ, немесе қызығушылық бір хобби жоқ, иә. Жалпы сізге қызық емес көп нәрсе, иә. Сол себептен де осы жерде әсіресе сізге сұрақтарыңызға жауап табу үшін, өзіңізге бір қызығушылық табу үшін көп жағдайларда өзіңіз тыныш қалуды үйреніңіз, сұрақ қоюды үйреніңіз, медитация жасаңыз, иә. Дәл осы кезде сізге көптеген идеялар, сұрақтарға жауаптар келе бастайды. Сондықтан да бұл видеоның қорытындысы ретінде айтарым, ең бастысы ол ешқайда асықпау. Жалпы дінде болса да, психологияда болса да, астрологияда, эзотерикада қай саланы алсаңыз да барлық жерде асықпау керек деп айтады. Себебі адам асыққан кезде ол көбінесе өмір сүруге асығады деп айтып жатады. Сондықтан да ұзақ бақытты өмір сүрем десеңіз, еш уақытта асықпаңыздар, барлығын рет-ретімен істеңіздер. Ештеңе ешқайда қашпайды, жұмыс та қашпайды, үйдің тірлігі де қашпайды, бәрі өз уақытымен, өз дәрежесімен, өз темпімен жасайтын болсақ, Алла тағаланың өзі барлығын бізге реттеп беретін болады. Сол бүгінге айтарым осы. Егер сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментарийға жазыңыздар. Сонымен қатар консультацияға келсеңіздер болады. Консультацияға қазір трансформациялық ойынды қосып жүрмін. Карталармен жұмыс істеп жатырмыз метафорически. Сондықтан да қандай мәселе болмасын, келіңіздер, сіздермен жұмыс жасауға дайынбыз. Сонымен қатар бізде ақшаға қатысты және жалпы медитациялық сабақтар бар. Соларды сатып алсаңыздар да болады. Және сонымен қатар электронды кітаптарды алсаңыздар болады. Барлығы осы WhatsApp номерде. Сондықтан келесі көріскенше күн жақсы достар.